Ақтауда біздің елбасы патриоттық акциясы өтті. Бастамашы топ Қазақстан Республикасының ұлттық гвардиясы. Үш күн ішінде ұлттық гвардияның әскери қызметкерлері Қызылорда, Атырау, Маңғыстау облыстарын аралап, Ұлы даланың жеті қыры мақаласын насихаттады. Спикерлердің айтуынша, акция аясында ардагерлер мен қоғам белсенділерімен кездесіп, қазақ халқының ұлы мұраларын дәріптемек. Сондай-ақ жастардың ұлттық тәрбие алуы негізгі бағытқа айналуы тиіс деді. Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан бас қолбасшылығының тәрбие жөніндегі орынбасары Мұхаметқали Садов. Главная цель, которая состоит в том, чтобы в первую очередь это... Елбасы жеріміз, елімізді сақтаймыз десек, бірінші азаматтарымызды тәрбиелеуіміз керек дейді. Ұлттық кодты сақтау керек. Ұлттық код деген не? Ол біздің азаматтарымыздың қазақ тарихын білуі, салт-дәстүрін сақтауы. Сондықтан ұрпағымыздың санасын жаңғырту үшін нақты іске көшу керек.